Ассалаумағалейкум, жамағат, қалайсыздар? Алла қаласа, біраз күнде жұмысымызды аяқтап қаламыз. Кешегі жұмыстарымыз, ішкі жұмыс, полдың наливнойын құйып, төбесін чистовойын жақтық. Бүгін Алла қаласа, сыртқы жұмысқа өтеміз. Сыртқы жұмыста дождегін жасаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ассалаумағалейкум. Мен қазір жігіттерге Алтын Орда базардан дождик әкеліп беремін. Жігіттер дайындалып жатыр қазір. Күтіңіздер. Қазір керемет жұмыс болады бүгін. Адамдарды құлшылық етуге жаратты Алла, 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 Алла. Неге келдің өмірге, санаң бар сараптауға? Алла сені ақылды жаратса, абаттаңда, абаттаңда. Бауырым амал қарап қалма, Алла, Алла, Алла. Мінекей бауырлар, Алланың қалауымен базарға барып келдік. Аллаға шүкір, жақсы барып келдік. Балдарға су, нан алып келдік. Және де жаңағы дождикті 10 қабын алып келдік. Алла қаласа бүгін керемет жұмыс болады. Мейірімі шексіз Алла, пендеге кексіз Алла, қолыңбыз деп біз Алла, Кәусарға жеткіз Алла. Қолыңбыз деп біз Алла, Кәусарға жеткіз Алла. Мұсылманға лайықты бере көр иманды Алла, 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 Алла. Мейіріміңмен орын бер, бақтан да құр қалдырма. Құлдарыңа қамқор бол, рахмет, қиналғанда, қиналғанда. Махшардың таңында жиналғанда, Алла, Алла, Алла. Мейірімі шексіз Алла, пендеге кексіз Алла, қолыңбыз деп біз Алла, Кәусарға жеткіз Алла. Қолыңбыз деп біз Алла, Кәусарға жеткіз Алла. Қияметте сауап Жұмыс жақындап жатыр, Құдай қаласа бітеміз деген ойдамыз жақын арада. Мына сыртқы жұмысымыз бітіп жатыр, ішкі жұмысымыз азғантай қалды. Қияметте сауапқа жаза көр ісімді Алла, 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 Алла. Әмин, альхамдулиллах, Аллахым Робби, біздің ризығымызды адал ризықтарын ете көр. Аллах тағалам біздердің дәрежемізді көтер. Аллахым біздерді исламда, иманда қадамымызды нық қылғайсың. Аллах тағалам біздерді тура жолынан адастырмағайсың. Раббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Би рахматика. Амал етіп өтейін, бойымда күшім барда. Жаратушым, жарылқа, жәрдем бер мұсылманға, мұсылманға. Қабірде қабырғам қысылғанда, Алла, Алла, Алла. Мейірімі Ассалаумағалейкум, жамағат! Бүгінгі жасап жатқан жұмысымыз сыртқы жұмысын дождигін аяқтап, ішкі жұмысына өтіп жатырмыз. Бүгін, Алла қаласа, ішкі жұмысын шкурка жасап, бүгін аяқтаймыз. Бізбен бірге болыңыздар.